Баршаңызға сәлем. Бүгін біз ауызда еритін өте нәзік меренге рулет дайындайтын боламыз. Ең алдымен жұмыртқамыздың ағы мен сарысын бөліп аламыз. Сарысы ағына араласып кетпеуі қажет. Барлығын миксерлейміз. Қол миксері болғандықтан 15-20 минут көлемінде миксерлеуіміз керек. Миксерлеп отырып аз-аздан қантымызды саламыз. Барлық қантымызды салып 20 минут көлемінде миксерлейміз. Осылай формасын ұстай бастаған кезде лимон қышқылын салатын боламыз. Лимон қышқылын көп қоспаңыздар, аз ғана сепсеңіздер жеткілікті. Лимон қышқылын салғаннан кейін белогымыз өз формасын ұстағанша миксерлейміз. Шамамен 8-10 минуттай өтті. Белогымыз осылай өз формасын ұстады. Осылай тексеріп көрсеңіздер болады. Енді бір қасық крахмалымызды қосып, 5-10 секундтай бір араластырып аламыз. Дайын болды. Енді пергаментімізді төсеп, барлық белогымызды пергаменттің үстіне түзу қылдырып жағып шығамыз. Барлығын бір келкетіп түзу қылдырып жағып шығу маңызды. Қысып тұрған пеште 150 градуста 30 минут пісіреміз. Рулетіміз дайын. Енді екінші пергаментті кесіп алып, соның үстіне рулетімізді аударып аламыз. 10-15 минуттай суытуымыз қажет. Бетіндегі пергаментін пештен ала сала мен алып тастаймын. Суығаннан кейін оны алу қиын болады. 15 минутқа суытып қойдым. Енді креміне кірісеміз. Алдымен творожный сырды және қантты миксерлеп аламыз. Үстінен сливкімізді құйып, тағы да миксерлейміз. Рулетіміздің бетіне мен крем алып қалдым. Қалғанын рулеттің ішіне салатын боламыз. Кремімізді осылай бір келкетіп жағып шығамыз. Және оны астындағы пергаменттің көмегімен орайтын боламыз. Рулеттің арасына өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша әр түрлі жеміс-жидектерді салсаңыздар болады. Мен клубника салдым. Енді осыны пергаменттің көмегімен ақырын ғана орайтын боламыз. Рулетіміз осылай шықты. Барлықтарыңызға ас болсын.